Жағдайдың ұшығуына байланысты Ақштың 40 ірі қаласында коменданттық сағат жарияланды. Алайда жұрттың оны елеп жатқаны шамалы. Әділдікті талап еткен тұрғындар жолдағының бәрін жайпап қиратып жатыр. Сауда орталықтар мен кеңселер өртенген. Кейбіреулер тіптен дүкендерді қиратып, қолына түскеннің бәрін өзімен бірге әкетіп жатыр. Оны Нью-Йорк қаласында түсірілген мына кадрлардан байқауға болады. Ал Миннеаполисте жүк көлігін тізгіндеген ер адам ереуілшілерді таптап кете жаздады. Сол маңайда жүрген жұрт жабылып, жүргізушіні соққыға жыққан. Фергюсон қаласында тұрғындар полиция бөлімшесін таспен атқылады. Тіпті жаңғыш қоспасы бар шөлмек лақтырғандары бар. Нэшвиллде сот және муниципалдық кеңес ғимараты өртенді. Ашынған жұртты тарату үшін полицейлер көз жасаурататын газ қолдануда. Жалпы тәртіпсіздіктерге байланысты соңғы бірнеше күнде 4000-нан аса адам қамауға алынған. Бұл бір емес, екі емес, қанша мәрте қайталанып отырған жағдай. Полицейлердің бассыздығында шек жоқ. Сондықтан біз үндемей отыра алмаймыз. Ереуілдер ел астанасы Вашингтонда да өтті. Жұрт Ақ үйге қарай бет алған. Алайда жолдарын полицейлер бөгеп, мұның соңы бүлікке ұласты. Осы ретте Ақ үй қызметкерлеріне уақытша жұмысқа шықпау туралы электрондық хат жіберілген. Жағдайдың ұшыққаны соншалық Дональд Трамп отбасымен бірге шамалы уақытқа бункерге жасырынған. Бұл жайында Нью-Йорк Таймс басылымы хабарлайды. 2001 жылдың 11 қыркүйегіндегі лаңкестік кезінде осы бункерде экс-президент кіші Джордж Буш та отырса керек. Өйткені содырлар ұшақтардың бірін Ақ үйге бағыттауы мүмкін деген қауіп болған. Менің әкімшілігім зорлық-зомбылықты тоқтатады. Америкаға құлдырау емес, өрлеу қажет, қастық емес, достық керек. Бүліктің орнына тәртіп орнауы керек. Сарапшылар алдағы уақытта жағдай бұдан да бетер ұшығып кетеме деп алаңдаулы. Өйткені ереуілшілер карантиннен кейін енді ғана ашыла бастаған дүкендер мен мейрамханаларды қиратып жатыр. Сондықтан шағын және орта бизнес иелері өз кәсібін қорғап қалу үшін полицейлерді қолдайды. Кейбіреулер тіптен көшеге қолына қару алып шықпақ болып ниетте. Алғашында ереуілдер бейбіт түрде өткен, алайда артынша тәртіпсіздіктер белең алды. Көбі бұған алдын ала дайындалып келгенге ұқсайды. Мәселен, дүкендердің терезе есігін сындыру үшін арнайы құралдар алып келген. Сондықтан бүлікке ұйымдасқан топтардың қатысы бар ма деген ой келеді. Сарапшыларды алаңдатып отырған тағы бір мәселе бар. Бұл коронавирус. Елде індет қайта өршіп кетеме деген қауіп басым. Өйткені біреуі бетперде тақса, біреуі тақпайды. Ал араға шықтық сақтау деген атымен жоқ. Сондықтан тәртіпсіздіктерге байланысты төтенше жағдай жарияланған Атланта қаласының мэрі ереуілшілердің барлығын тест тапсыруға шақырды. Жалпы осы жаппай толқудың кесірінен Лос-Анджелестегі коронавирусқа тест жүргізетін денсаулық сақтау мекемелерінде де нұқсан келген.